Армысыздар, құрметті Тендерсі каналының оқырмандары. Бүгін сіздерге тағы да пайдалы ақпарат ретінде күшті лайфхакпен бөліскелі отырмын. Бүгінгі видеомыздың тақырыбы бұл тендерді дұрыс іздеу жолдары. Араларыңызда тендерге қатысып жүргендер де бар, тендерге қызығып жүргендер де бар. Сондықтан бұл ақпарат сіздерге артық болады деп ойламаймын. Қазір сіздерге тендерді қалай іздеу керек, маржал тендерді қалай табу керек, соны мен сіздерге көрсететін боламын. Ендеше госзакуп порталын ашамыз. Мен қазір госзакуп порталының бастапқы бетіне барайын. Бастапқы бетінде отырмын мен. Енді біз тендер іздеу үшін рабочий кабинет және де поиск объявлений. Осы батырман басамыз. Енді тағы да енді тендерге қатыспай жүрген адамдар болса, бұл сіздерге түсініксіз болуы мүмкін. Бірақ та естеріңізде сақтап қарап отырыңыздар. Мына жерде поиск объявлений деп тұр. Наименование, организатор кім тендерді өткізіп жатқан. Тендердің реттік нөмірі қандай, қай жылы шығару керек, алдында айтқандай, сіз келесі жылы шығатында тендерлерді көре аласыз. Және де ол, способ закупки деген бар, бізде баға беру ұсыныстар бойынша, открытый конкурс деген бар, аукцион бар, және де тағы да көптеген түрлері бар негізінде. Содан кейін статустар бар, завершено деген ол біткен, опубликовано деген шыққан, және де опубликовано. За прием ценовых предложений. Баға қабылданып жатыр. Оған заявка бере берсе болады деген бірнеше түрлер бар. Негізгілер бірақ осы. Мен сіздерге қазір процесті көрсетейін. Мысалға, сіз мысал ретінде мен водяной погружной насос дейді. Сіз ішіне кірдіңіз, сізге бұл тендер ұнап қалды. Бірақ бітетін күні әлі емес. Ол примерно 4-ші айдың 12-ші күні бітеді екен. Әлі 4-5 күндей уақыт бар, әлі заявка бермейсіз, сондықтан сіз аласыз мына жерде флажоктың суреттері, флажокты басасыз, басқан кезде ол избранный деген бөлім бар, госзакуп порталында сол жерге барып түсетін болады. Қараңыздар, сіз флажокты бастыңыз, мына жерде сізде избранный деп тұр, объявление, не, водяной погружной насос, жаңағы біз қойған мына жерде тұр, біз оны қайтадан алып тастап болады осылай. Негізгі бұл бір кішігірім лайфхак ретінде сақтап алу үшін. Енді қараңыздар, көп адамдар өстіп сақтап отыруға да уақыт таппай жатады кегезде. Осылай қашан бітетін, примерно 4-ші күні, 5-ші күні ертең бітетіндер сақтап отыруға уақыт таппай қалады кегезде. Мүмкін басқа жұмыстар шығып қалады. Осындай кезде қалай жасау керек? Онда былай жасау керек, қараңыздар. Мына жерде расширен поиск деген бар. Кнопканы басамыз. Мына жерде енді қараңыздар. Начало приема заявок деп тұр, начало приема заявок по деп тұр, осының барлығын оқисыздар, одан кейін мына жерге жазасыздар. Примерно, способ закупки бізге енді бастапқы тендершілерге запрос ценовых предложений. Жай ғана баға беру ұсыныстар бойынша, ешқандай документация керек емес, жай ғана баға бересіздер. Осын таңдаңыздар, бірінші. Место поставки. Жарайды, біз қазір Нұрсұлтан қаласындамыз, мен Нұрсұлтан деп жазайын. Егер де сіздің қалаңыз басқа болса, міндетті түрде өзіңіз жазып көріңіз. Бола береді. Нұрсұлтан қаласы. Және де бізге бүгін сәуірдің 7-сі болса, маған ертең бітетін тендерлер керек дейді. Ертең бітетін тендерлер керек болса, бізге мына жерге өзі календарь шығады. Ертең 8-ші апрельді басамыз. Ол окончание приема заявок деп тұр. Екіншісі кнопка. Окончание приема заявок по деп тұр. Осы күндер аралығында деген сөз. Апрель айы, осы сәуір айы, сосын бірақ 9-ы. 8-нен 9-ына қараған күні. Яғни 8-і күні бітетін тендерлер. Кеттік. 9-ын бастық. Жақсы, біз жерге қойып қойдық. Енді бастапқы тендершілерге мүмкін бір адам 100 000 теңгеге дейін қатысып жүрген шығар. Мүмкін біреу 1 миллион теңгеге дейін. Мүмкін бір адам 10 миллион, мүмкін бір адам 15-20 миллионға дейін қатысып жүрген шығар. Сондықтан, біз мына жерде сумма закупки неше мың теңгеден бастап қатысасыз. Мысалға, қарапайым 100 000 теңге дейсіз, 100 000 теңгеден бастап 1 миллион теңгеге дейін. Жақсы, мен осылай қойдым. Енді бізге іздеген кезде 100 000 теңгеден басталатын, 1 миллион теңгеден аспайтын тендерлерді ғана шығарып береді қазір. Ертең 8-ші күні бітетін. Және де способ закупки запрос ценовых предложений ЗЦП, яғни баға беру ұсыныстары бойынша ғана бітетін тендерлерді бізге шығарады. Нұрсұлтан қаласында бүкіл районына шығарып береді. Енді барлығын біз қойдық.
найти батырмасын басамыз. Найти батырмасын бастық. Енді қараңыздар. Тексеріп көрсеңіздер де болады. Барлығы 8 күн өтеді. Мысалы, 8-і сағат 8-ден өткен кезде, біреуі 18:50, біреуі 18:35, біреуі 18:05. Байқасаңыздар, мына жерде 100 000 теңгеден төмендер жоқ. Жаңа мен қойған бойынша, фильтр болған бойынша 1 миллион теңгеден асатындар да жоқ. Бұл өте пайдалы сіздер үшін. Қарасаңыздар, екі бет шығып тұр. Ертең бітетін 100 000 теңге мен 1 миллион теңгенің арасындағы тендерлер екі ақ бет шығып тұр. Сондықтан да енді кімнің іздеуіне қарай баса берсеңіздер болады солай қарай. Енді осы жерде қараңыздар, екінші бетке мысал барайық. Осы жерден сіздер қарай бересіздер. Сағат нешеде бітеді? Таңғы сағат 8-ден кеш сағат 12-ге дейін бітетін тендерлер болады. Сондықтан да сіз ертерек бітетін тендерлерге бірінші өзіңіздің фокусыңызды қойып, соларға назар аударыңыз. Ең бірінші мысалы 10:45 дейтін, ертерек бітеді екен. 17:50 кешке, 10:30 дейтін, 9:50 дейді. 9:00-де бітеді екен тендер. Қоз товар дейді. Осының барлығын сіз мына жақтан, егер де сіз 1 миллионды аз деп көрсеңіз, сіз 100 000 теңгеден бастап 10 миллион теңгеге дейінгі тендерлерді қарасаңыз болады. Мына жерде жай ғана найти батырмасын басасыз. Енді қараңыздар, кішкене көбірек 3 бет шықты бізге. 3 бет шықты. 3 бет заявкалар толып тұр міне. 1 миллионнан асатындар да тұр мына жақта. 8 миллион тұр міне. 1,5 миллион. Осылайша сіз өзіңіздің қалауыңызға қарай мына фильтрлерді ауыстырып, немесе мына жерде 8 емес 9 күні бітетін. Мысалы 10 күні бітетін, бірақ 11-іне қараған күні. Қараңыздар, иә. Найти батырмасын басасыз, 10 күні бітетін тендерлер мына жақтан шығады. А жоқ, 10 күні бізде суббота, воскресенье болғандықтан ол кезде тендерлер ойнатылмайды. 12-сінен 13-іне қараған күні. Міне, көрдіңіздер, иә. Тағы да шүпет шықты. Осылайша сіз өзіңіздің қалаңызды жазып, немесе бүкіл Қазақстан бойынша қатыса берсеңіз болады. Тендер ол өте үлкен мүмкіндік. Бүгінгі видеомыз сізге пайдалы болды деген ойдамын. Пайдалы деп өзіңіз түсінсеңіз, басқа достарыңызға, таныстарыңызға жіберіп қойыңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.